Сәлем қыздар, сәбізді рулет дайындаймыз. Ол үшін алдымен үккіштен өткізілген сәбізімізді аз ғана өсімдік майы мен сары май қосып қуырып алатын боламыз. 10-15 минут жеткілікті. Аз ғана қуырып, баяу отта кішкене бұқтырып, бетін жауып қоямыз. Ендігі уақытта жұмыртқаның ағы мен сарысын бөлек құрғақ ыдыстарға бөліп аламыз. Ақ уызға сары уыз түсіп кетпеуін қадағалаңыз. Ақ уызымызға 1 шай қасық тұз қосып, жақсылап көпіргенше миксерлейміз. Осындай әппақ қар сияқты болған уақытта тоқтатамыз. Жаңағы сәбізімізге жұмыртқаның сары уызын қосамыз. Осы кезекте кішкене бұрыш, кішкене тұз қоссаңыздар болады. Жаңағы ақ көбікті массамызбен сәбізімізді жақсылап біріктіреміз. Кезек-кезек сала отырып, өйткені біздің көбігіміз түсіп кетпеу керек. Арнайы пергамент қағазын төсеп, пергамент қағазына бір тегісті етіп орналастырып шығамыз. Қызып тұрған 180 градус пеште пісіріп аламыз, қыздар. Енді кезекте начинкасын жасаймыз. Мен осындай творожный сыр мен укроптан жасадым. Екі түрлі начинка қолдануға болады. Сіздер майонезбен, чеснокпен жасасаңыздар болады. Енді жақсылап начинкамызды жағып шығамыз. Шетінен бастап бір келкетіп, тығыздап, жай орап шығамыз рулет етіп. Осылайынан пакетикпен буып холодильникке қойып қойсаңыздар болады. Кез келген уақытта алып, салқын түрде ұсына бересіздер дастарханға. Астарыңыз дәмді болсын, өте дәмді жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін.